И барлықтарыңызға сәлем, достар! Сендермен бірге Хакер и Дамир. Бүгін біз FUT Draft ойнайтын боламыз, достар. Кәдімгі FUT Draft емес, ол челлендж ойнайтын боламыз FUT Draftпен. Ол мысалы, ол бір сандай, мен сол сандағы адамды таңдау керекпін. Мен де соған айтамын, ол да сол санды таңдау керек. И оны видео барысында көресіздер. Ендеше кеттік. И біз, мінекей, Enter Draftқа кіреміз. Блин, мен рестартты басу керекпін. Типа, сен. Ай, как, күте тұр. Не, рестартты басамын мен. Не үшін? Блин. Екі ма? Аха, нормально. Дай бол. Саған ба? Төрт. Нормально. Төрт, төрт, екі. Да, енді қайсысын айтасың? А, біріншісі. О, рахмет. Рахмет, рахмет. Маған. Саған ба? Саған, саған, саған. Саған үшіншісі. Тотти ма? Да. Аха. Қайсы? Маған айтшы. Үшінші. Үшіншісі ма? Тотти шабуылшы. Нормально. Сен таңдайсың бесті. Дай маған. Үшіншісі. Нормально, нормально, нормально. Байланыс тұр еще. Мына бір, мына біреумен байланыспай тұр емне. Бар. Саған, саған, саған. Тыныш ей. Ана жаққа баршы, Жахон. Саған үш. Аха, достар. Енді маған айт. Қарамай болмайды. Алтыншысы. Алты ма? Алтыдан төрт азайт. Нормально деп айта алмаймын, бірақ рейтингі аз. Маған айт. Мә, тек қана бір адам бар, Модричтен басқа. Барлығы не. Саған біріншісі. Біріншісі. Видаль. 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 Дайыр. Екі. Рахмет, рахмет. Маған. Бірде сен, бірде СП бір тұр. Әже, мынаны қара сенің. Айтып қой. Ана мен шақтың Екі. аздарым ғой. Мына мен. Енді сен. Иә, иә, кетші. Бес. Да, ну біріншісі СП тұр еді ғой, ё-моё. О, достар, нормально. Маған айт. Рейтинг 67, Маған, а? Чемистері 40. Достар, мен оны айтайын деп жатырмын қазір. О, менде топчик тұр. Екі топчик. Айтшы. Үш тотти, төрт тотти, қазір айтамын. Бізде төрт тотти бар, иә? Бір. Бля. Көрдің ба? Саған нормально жеп берген. СП жоқ менде қазір. Бір. Ё-моё! Төрт тоттидің қасынан ол дымдай емес қой. Да. Саған ба үш. Төреші ғой, төреші. Почти төреші. Давай, айт. Мә, Филиппе тұр. Төрт дегенде. Төртті басып қойдым. Онда мен де басам. Төртті мен де басам. Бас давай. Басып қойдым төртті. Маған айт давай. Төртті басып қойдым байқамай. Үш па? Черт, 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 черт там. Дым, дым, дым черт. А, дым мықты. Маған мындай керек. Ал. Үш. Шорт. Давай. Бля, бір тотти тұр ғой, ё-моё. Менде бір, екі, үш, төрт бар. Мә, бір тотти тұр. Бесіншісі. Е, тотти таңдап бердім. Тек қана сол тотти тұр. Давай, вратарь ма? На. Менікі басқа қорғаушы ғой менікі. Саған, саған бар ғой. Саған, саған. Бір. Шорт. Дам. Менде де солай деп айта алмаймын енді. Бір. Рахмет. Лөрис, Лөрис. Айт. Да, енді мынаны айтасың. Маған айтшы. Айтам. Үш. Түк жоқ маған, айта бер. Айта бер, түк жоқ менде. А, кетші, мен де отырайын. Қарамай сен тек. Екі. Екі ма? Черт, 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 вообще. А, не. Вратарь ғой. Үш. Төрт қой. О! Нормальный бір топ тұр менде. Алты. Алтыдан үш. Тотти, бірақ черт, СП емес. Да, маған. СП тұрады. Маған айтсайшы. Ах ты. Екі. Тотти ма? Бәрі Тотти ма, не сенде? Үш. Үш па? Енді шамалдан ауыстырып аламыз, иә? Алты. Алты ма? Екі, екі. Ой, екі ма? Саған бір бардақ қойдым ба? Үш. Оған төрт. Тоттиге қарамайды, СП-ға қараймын. Бір топ, бір топ, екі топ, үш топ. Yes! Oh my God, достар, қараңдаршы мынаны. What the fuck? СП Иско. Oh my God. Менде де. Саған ба? Тотти таңдап беремін, иә? Екі. А, ойбай, үш, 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 үш. Бля, Иско тұрады ғой екіден нахуй. Ха? Тотти ғой бірақ. Үш. Үш па? Бірақ шабуылшы. Бірақ черт. Оған айт. Төрт. Саған ба, саған бес. Нормально демей ақ қояйын. Oh, oh my God. Oh. Менде бір oh my God тұр. Серьезно ма? Иә. Е, достар, Мбаппе! 93 Мбаппе? Рейтингі. Иә, Қайда? міне Мбаппе. Мбаппе тұр. Негізі көрсетуге болмайды ғой. Маған айт. Маған бәрі. Сен 67, сен Маған айтшы болшы. Саған, саған, саған бір. Мен Ди Мария тұр бір жерде. Айтпаймын бірақ қандай. Айтайын ба мен? Айтпаймын. Давай, айтшы маған. Үшінші. Үш па? Нормальный вратарь, нормальный вратарь қазір. Бірақ Маған айт. Лорис қарана дым тұрмайды. Үш. О, нормально. Ух ты! Бесінші. Ух ты! Yes! Кім? Сергио. Бірақ білмей ұмытып қалдым. Е, бірақ мына мынаны көрмей, Сергионы. Маған нау Сергио Ассенжо. Екі. Екі СП тұр, екі Мынаны СП. аламыз, мына жаққа қоямыз. Ей, рейтингің қанша? Бір. Бір. Құмаш? Маған бір. А, маған бір ма? Бля, екі демедім. Рейтинг Я болмаса менде үш. 87. Еба, менде 86, сенде тимесе. Немесе 76. Бля, менде 69. Маған айт. Саған ба, үш? Нормально. Екі. А, саған күштісін таңдап беремін, сен маған СП таңдамайсың. Сен де маған СП тұрады, сен ол басқа несін таңдап қойдың ғой. Бля, менде СП тұр. Бәрі СП. Бес. Өтірік айта салып едім ғой. Давай. Давай, енді ауыстырып алайық, достар. Сен маған айтшы, үш. Үш. Ой. Ой, достар, мен не істейін деп едім. Қазір біз ауыстырып аламыз да, ойынға кетеміз. А, аяғым. Е, менде әлі екеу бар ғой. Столға ұрып алдым. Ей, қазір айтып тастаймын ғой. Достар, мен ауыстырып болдым. Рейтингім. Болған жоқпын. Рейтингім 86, ана жемістер 75, достар. Ұтыламын мен 100 пайызға. Даже біріншісінен де ұтылуым мүмкін, достар. Егер де FUT Draft қайтадан түсіргенді қаласаңыздар, лайк басып, каналға тіркеліңіздер, достар. Сосын тағы бір достарыңызды шақырыңыздар, осы видеоны көрсін. Коммент жазсын, әйтпесе мен сенбеймін, достар. Кеттік ал, бірінші неге? Окей, анау салады, конечно, ғой, конечно. Искодан басқа черт бәрі. Мбаппе салды. Соңғы секундта атып кеттік, таным. Там минутында деген, достар, 2-0 болып отыр едік. Иско салды, одан кейін анар салды, Мбаппе, Иско салды, достар, қайттан. Молодец, Иско. Вообще, вообще топ. Келесі кейін. Анау салады қазір. 40-тан асады. Айттым ғой, ё-моё. Е-мое. Да, ну. Черт, черт, черт просто. Достар, қазір біз әзірше пак ашпаймыз, достар. Келесі ертең или бүгін кешке дейін үш лайк жиналмаса, біз пак ашпайтын боламыз. Пакты демалыс, ровно демалыс күні или ертең ашамыз, достар. Үш лайк жиналмайтын болса, біз ешқашан ашпаймыз. Достар, сондықтан лайк басып, каналға тіркеліңіздер. Үш лайк жинасаңыздар, біз пакты бүгін кешке ашамыз. Кешке дейін жинасаңыздар. Дәл қазір жинасаңыздар да, дәл қазір ашамыз. Әйтеуір үш лайк жиналса, біз не істейтін боламыз, достар? Конечно, пак ашамыз. Басқа не істейміз? Мінекей, достар, біз пакты көрсетіп жіберейік сендерге. Мен пагын көрсетіп жіберейін. Мінекей, үш премиум. Достар, мен жинап қоямын әйтеуір. Менде, міне. Қазір қарайын. Мен жинап қоямын, достар. Міне, неше пак екенін айтып жіберейін. Лайк басып, каналға тіркеліңіздер. И сендермен бірге 21 болған пак. Хакер. Бір пак. Мен Дамир. 80 пак, үш пак, үш пак болды. Пока. И пока-пока. Чао. Балығыңа чао какао.